көкірегі сезімді тілі орамда жаздым үлгі жастарға бермек үшін әр сөзі ел есінде мәңгі қалған абай атамыздың 175 жылдыға жылдығы алғаш рет тойлануда дүбірлі іс шараларымызды елдегі ақуалға байланысты қашықтықтан өтіп жатқаны белгілі сондай ақ шы тамыз күні еліміздің әр аймағында абай күні аталып өтті түрлі челлендждер жарыстар бастау алды осы райда еңселі ескерткіштер бой көтерді рухани жаңғырудың артты соның бірі төле аудандағы құрылыс алған абай Алеясы. демеушілердің қолдауымен бой көтерген мүсіннің биіктігі 3 метр тұғыры 2 метрді құрайды жаңа Алея Ленгір қаласындағы әйтекебей көшесінің бойында орын тепкен Алея тұрғындардың тынығуына дене шынықтырып серуендеуіне қолайлы жағдай туғызатын болады қала тұрғындарының қаланың қонақтарына демалысына жалпы дұрыс жағдай жасауды қолға алып соның бірінші кезеңі басталды қаланың ортасынан абай аллеясын жасасақ деп отырмыз биылғы айтулы датаға байланысты онда ә, абай құнанбайұлына көрнекті ескерткіш қойылатын болады аудан дем.. демеушілерінің арқасында қолдауымен жасалып жатқан ескерткіш жән аудан бюджетінен біз сол заманауи жақсы аллеяжұмыс салу жұмыстары да атқарылып жатыр